Бүгін Нұр Отан партиясының кезектен тыс 20-шы съезі өтті. Құрылтайға Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев төрағалық етті. Алқалы жиын барысында мәжіліске арналған партиялық тізім нақтыланып, партияның сайлау алды бағдарламасы бекітілді. Елдегі қалыптасқан эпидемиологиялық жағдайға байланысты өңірлердегі партия мүшелері съезге онлайн қосылды. Съезд жұмысы аяқталғаннан соң делегаттар партияның сайлау алды бағдарламасына енгізілген мақсат міндеттерді талқылады. Нұр Отан партиясы қай уақытта да халыққа берген уәделерінің үдесінен шыға білді. Бұл жолы партия алдына бұрынғыдан да зор мақсат қойып отыр. Съезде партия төрағасы Қазақстанның тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев кейінгі бір жылдың ішінде партия жұмысын қайта жандандыру бағытында ауқымды әрі жүйелі жұмыс атқарылғанын атап өтті. Праймериз барысында 216 сайлауалды аймақтық бағдарлама қабылданды. Азаматтардың 17 000 ұсынысы ескерілді. Оның ішінде батыс қазақстандықтардың 1200-ден астам ұсыныс пікірі бар. Тарихымызда тұңғыш рет әр аумақта, әр аймақта, әр ауылда, елді мекенде сайлауалды бағдарламалар қабылданды. Мысалға аудандық деңгейде алсақ, аудандық деңгейде сайлауалды бағдарламаның барлық ауылдарды, селолық округтерді, елді мекендерді қамтитын бұл құжат. Қалалық сайлауалды бағдарлама мысалға қаланың әр саласын қамтитын 7 бағыттан тұратын құжат қабылданды. Осындай сайлауалды бағдарлама жалпы барлық өңірлерде еліміз бойынша 216 бағдарлама қабылданды. Ол үлкен жеңіс деп есептейміз. Съез делегаттары сайлауалды бағдарламада алдағы 5 жылда жүзеге асырылуы тиіс нақты іс-қимылдар айқындалғанын айтты. Әр тармақ бойынша тапсырманың тыңғылықты атқарылуын қадағалайтын партия өкілдері бекітіледі. Сайлауалды бағдарламада әлеуметтің әлеуетін арттыруға айрықша көңіл бөлінген, елдің керегін түгендеуге басымдық берілген. Әлемдік дағдарысқа қарамастан, дүниежүзінің кезген індетке және ел ішін жайлаған індетке қарамастан, елбасы да президентіміз де қажет кезде халықты әлеуметтік қолдау, нақты қолдау жалғасатындығын айтты. Мәселен, дәрігерлердің айлығы көбейетіндігі, сонымен қатар үлкенді кішілі, ірілі ұсақты елді мекендердегі медициналық мекемелердің материалдық техникалық әлеуетін жақсарту, студенттердің шәкіртақысын, стипендиясын екесе көбейту, магистранттар мен докторанттардың стипендиясын 1,5 есе көбейту, сонымен қатар қазақстандықтардың, әр қазақстандықтың өмір сүру сапасын арттыру үшін жасалатын жағдай нақты мысалдармен, қаржылық негіздемелермен айтылды. Құрылтай жиында партияның өзгерістер жолы әр азаматқа лайықты өмір атты жаңа сайлауалды бағдарламасы бекітіліп, мәжіліс сайлауына 126 кандидаттан тұратын партиялық тізім мақұлданды. Оның 77-сі партияшілік іріктеуде көш бастағандар. Батыс Қазақстан облысынан праймериз қорытындысы бойынша тізімге облыстық мәслихат хатшысы Мәлік Құлшар, тарих ғылымдарының кандидаты Жаңабек Жақсығалиев, Ақжайық ауылдық ауруханасының меңгерушісі Сәбира Сүндетова енгізілді. Ал орталық партиялық квотаға сәйкес бұл тізімге мәжілістің қызметтегі депутаттары Снежана Имашева мен Аманжан Жамаловта енді.